1993 жылы 15 қарашада Қазақстан Республикасында ұлттық валюта енгізілді. Теңгенің құрылу тарихы көптеген қызықты деректерді қамтиды. Ұлттық валютаны енгізу туралы жарлық 1993 жылы 12 қарашада қол қойылды. Ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев халыққа үндеу жасады. Я подписал указ о введении с 8 часов утра 15 ноября текущего года в нашей стране национальной валюты тенге. Тенге жасау жобасы бәрін нөлден бастауға тура келгендігімен ерекшеленді және қатан құпияда болды. Англияда тенге жасау бойынша жұмыс істеген компанияда ешкім дауыстап Қазақстаннан тапсырысы деп айтқан жоқ. Барлығы ел код номер 71 дейді. Англияда ақша өндіру тапсырысы құжаттарда дәл осы код номерімен көрсетілген. Бірінші серияның дизайны қарындаш, калька, акварель, темпера көмегімен жасалды. Эскизде Әл-Фарабидің портреті бейнеленген. Эскиздер бойынша қолданған баспа таңбалары жасалды, содан кейін банкноттар басып шығарылды. 1 теңгеден 200 теңгеге дейін алғашқы купюраларды әзірлеуге бірнеше ай қажет болды. Батыста бір вексельдің дизайнын жасау үшін 1-2 жыл қажет, ағылшын фунты 6 жыл бойы жасалды. Бізде көп уақыт болмады, мемлекетке шұғыл түрде ақша керек болды. Ақшаның дизайны олардың өзіндік құнының 40% құрайтын белгілі болған кезде отандық суретшілердің қызметтерін пайдалануға шешім қабылданды. Тенге эскиздерінің бірінші нұсқасында портреттер галереясы болды. Олардың қатарына президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бейнесі де бар еді. Бірақ президент бұл нұсқаны қабылдамады. Тек 2016 жылы тұңғыш президент бейнеленген вексель пайда болды. Ол Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай шектеулі таралымен шықты. Ең сәтсіз купюра 50 теңгелік банкнота болды. Нақышылар Қазақстанға эталонды үлгіні әкелген кезде суретте Абылай ханның беті сәл қисайған. Банкнотты қайта жасауға уақыт болмады. Бетінің бір жағына сәуле мен көлеңкенің үйлесімділігін қолданып, түзетуге тырысты. Бейне портрет әрине көлемді болған жоқ, бірақ банкнота ескертулермен қабылданды. Дегенмен осы ақша белгісінің сапасы ойдағындай болмады. Басып шығарылған ақша Лондоннан жасырын түрде 4 ил 86 ұшағымен тасымалданды. Олар тәулік бойына Жамбыл қоймасына жөнелтілген банкноттарды алып келді. Жалпы алғанда бұл 2 айға созылды. Ұшақтар үшінші мемлекеттерге қонбады. Банкноттар кедендік ресімге ұшырамауы керек еді. Әлемнің кез келген валютасы өз белгісімен мақтана алмайды. Қазіргі уақытта тек 30-ға жуық әлемдік валюта ресми түрде тіркелген графикалық белгілерге ие. Графикалық кескін ыңғайлы және оңай жазылу керек, әйтпесе ол пайдасыз болады. Өйткені валюта белгілері танылып, валюталардың толық атауларын жазбаша түрде ауыстыру үшін енгізіледі. 2006 жылдың қараша айында Қазақстан Республикасының ұлттық банкі теңге символын салуға байқау өткізді. Байқауға 30 мыңнан астам сурет ұсынылды. Және бекітілген нұсқаның авторлары 1 миллион көлемінде, бұл шамамен 8 мың доллар, Альянс банкінен тағы 5 мың долларға сыйлық алды. Қазақстан валютасының жаңа символы 120 жылдан астам уақыт бойы жұмыс істеп келе жатқан Жапон поштасының қызметінің символынан еш айырмашылығы жоқ екені анықталғанда жанжал басталды. Ақша өндірудегі кез келген қателік қымбат тұрады. 2006 жылы шығарылған 2000 және 5000 теңге ақша белгілерімен осылай болды. Бағдарламалық қамтамасыз етудегі компьютерлік іркеліс нәтижесінде банк сөзі қазақ тілінде дұрыс жазылмаған. К әріпі ерекше белгімен жазылған. Қате жаңа үлгілердегі ақшаның белгілерінің 80%-ында тіркелді. Бұл қателіктің құны 800 миллион теңгені құрайды. Теңге мәтіндері 2 тілде жазылған әлемдегі жалғыз валюта. 500-ден бастап барлық ақша номиналы 2 тілде – қазақ және орыс тілдерінде көрсетіле бастады.
Ақша жасау, таза техникалық мәселелерден басқа үлкен шығындармен байланысты. Өйткені банкноталар миллиардтаған тираждармен басылып шығарылады. Ал материалдар сапасына байланысты әртүрлі болады. Суреттер, сызықтар, қорғаныс дәрежелерінің саны мұның барлығы миллиондаған долларлар тұрады. Қорғау неғұрлым жақсы, сапасы неғұрлым жоғары болған сайын, банкноталарды шығару үшін соғұрлым көп төлеу керек болады. Бір ақшаның белгісінің орташа өзіндік құны 5000 теңгені құрайды. 500 теңгелік ақшадан бастап, қалған барлық ақша Қазақстанда басылып шыға бастады. Алматыдағы гидромеш зауытының цехі қайта салынды. Банкнот фабрикасының ашылуы 1995 жылдың 19 мамырында еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өтті. Алғашқы монеталар Германияда Гребнер фермасында соғылған болатын. Олар жезден және нейзильберден жасалды. Қазақстанда соғылған монеталар айналысқа тек 1994 жылы шықты. Бұл тиындар еді. Олар 1992 жылы құрылған Өскемендегі монета ауласында соғылған. Ал металл теңгелері айналымда тиындардан едәуір кешірек пайда болды. Тек 1995 жылдың 25 қазанында. Ұлттық валюта – бұл экономиканың басқару тетігі, тәуелсіздік құралы. Бүгінде біз 1993 жылы Қазақстанда ұлттық валюта теңгенің енгізу ел егемендігін нығайтуға дұрыс қадам болып деп нық сенімен айта аламыз.